ма сен сұхбат беруге? Әлде өзің кішкентай кезіңде осындай сөйлеп қалғансың? Ах, қолым күйіп кетті. Не қайша? Енді күн жаққа отырғызып қойған жоқпыз ба біз? А? Ержан ғой. Ержан Максим ғой. Танып отыр. Қызық. Иә. Бәрі ойлап қалатын ол кезде. Мына бала плюспен айтып жатыр ма? Мынау не? Минус ба деп плюс ба деп? Да, балдар жаман төбелеседі екен. Жаман не қылады? Төбелеседі. Төбелеседі? Маған өйткені шығасың ба деді ғой олар. Давай деді. Да? Өзі де қорқып қалды бірақ. Аузым күйіп қалды ғой. Аузын ішіп ал суын деп. Ұйқылай тұрған. Арман шалпаламан туған ел қарапан шолпанды шапшары сенің жұлдызың болама. Шапалақ ұрайын десем қолым рульде отыр сондықтан да. Сіз үшін өзіме ұрып қояйын. Сәлем достар, бұл Желмая интернет жобасы, менің аты жөнім Данияр Есен. Ал енді бүгінгі менің қонағым, менің жол серігім, жолаушым, елімізге аты қазір танылып үлгерген, Ресейде өткен «Голос» байқауының жеңімпазы, жүлдегері, республикалық халықаралық байқаулардың лауреаты, жас талантты әнші Ержан Максим. Ержан, қайырлы күн. Қайырлы күн. Көңіл күйің қалай? Көңіл күй керемет. Сен қазір каникулдасың ғой, иә? Иә, каникулда. Өзің туралы айтып берші бірінші. Қай жылғысың, жасың нешеде, қай жерде туып өстің? Алдымен енді сені көрермендер жақсы таниды ғой, бірақ дегенмен де сенің өміріңді көбісі әлі біле бермейді. Білмейді. Интернетте де кейбір жерде жазып жатады. 1 январ деп мен туған күнім. Менің өзімнің туылған күнім 6 қыркүйек. 6 қыркүйек. 2007 жылғымын. 2007 жылғы, сонда сен қазір жасың нешеде? 11. 11. Осы жылы, осы да. 6 қыркүйекте 12 жасқа толамын. Ал енді Ержан, ал Максим деген бұл сенің әкеңнің әкесі ме, жоқ әлде әкеңнің әкесінің әкелері ме? Атаң ғой сенің. Менің өзімнің атам, менің әкемнің әкесінің аты. Максим. Бір интервьюда мамаң негізгі шын аты Максим деп айтты. Осыны айтып берші сен. Мама, кім айтып қалған? Абай сіз айтып қойған ба? Абай сіз айтып қойған. Негізі Максим емес. Негізі Максим емес. Максим. Максим, иә. Мамаң сол интервьюдан кейін Максим ата мамаңға сөйлепті? Иә, мамаға айтты. Менің атым Максим болып қала ма, солай болып қалады деді. Түсінікті, түсінікті. Өткені Ержан, сен ең алғаш осы сахнаға шыққан кезде «Голостан» көрдік, сол кезде шыққан кезде Ержан Максим деген кезде біз ойладық, метис па, жоқ әлде орыс па, басқа ұлт өкілі ма деп ойладық. Сөйтсек қазақтық қара домалақ баласы екенсің. Иә. Ержан Максим. Жалпы әнді сен бір интервьюіңді айттың, 3-4 жасымнан бастап айта бастадым деп. Сол рас па? Әрине, мен бірінші 2 жасымда өзімнің кәдімгідей тілім шықты. 2 жаста сен сөйлей бастадың? Иә. Және де 3 жасымда мен ол кезде Қайрат Нұртас ағамның шығып жатырған кезі, сол кезде «Эй, қарындас» деген ән тыңдайтынмын. «Эй, қарындас» Сол әнді ең алғаш сен тыңдадың, есіңде қалған, е? Сосын, сол әнді біз папа күнде кәдімгі моншаға баратымыз. Папаң
сенімен бірге моншаға барған кезде сол әнді айтып жүрем. Және де сол сүштегі біз очерт отырғанда адамдар маған таң қалатын. Бұл қандай бала деп. Кәдімгі моншаның ішінде ән айта беретінсің? Иә, моншаның ішінде бақырып ән айтатынмын. Бәрі ойлап қалатын ол кезде. Мына бала плюспен айтып жатыр ма? Мынау не? Минус па деп, плюс па деп. Сосын бәрі солай таң қалатында менің анам айтатын. Жоқ, бұл минус пе айтып тұрға десем, қой, мүмкін емес дейтін бәрі маған. Сол кездің өзінде сен жұртты таң қалдырып келіпсің. Иә, ол кезде мен әрине қанша 5 жасында болдым. 5 жаста едің. Сүйемін, елімді сүйемін, көп майса. Елімді сүйемін, сыр айтқан, сарқыра бөлсіне, балқыра, жерімді сүйемін. Арманшыл баламан, туған ел қарапын, шолпанды шапшары, сенің жұлдызың боламан. Бәрекелді, бәрекелді. Енді мынау голос байқауында сен ән орындап жатқан кезде стакан жарылды. Оны әрине сен байқаған жоқсың, е? Сахнада тұрып. Сахнада тұрып мен байқаған жоқпын. Жәйде өзім сол өзім қарадым сол видеоны. Сол видеоны өзім көрдің. Таң қалдым. Кейін көрдім, ол запис болған. Сол кезде өзімде таң қалып, мынау не деген стакан деп. Сосын қарасам, бітті сол концерттің бәрі. Енді инстаграмда қарасам, стакан сын, Сәкен аға салды, көптеген әншілер салды. Соған қатты таң қалдым. Сосын ойладым, ол өтірік шығар деп. Сосын мен барып сұрадым өзінің режиссер, оператор, организаторлардан, продюсерлерден. Бұл шын ба, өтірік па деп. Әрине шын деді маған. Ол шын болып шықты. Димаш аған не дейді? Қандай ақыл кеңесін береді саған? Димаш аға маған әрдайым айтатын сөзі. Әрдайым қарапайым болды дейді. Әрдайым осындай осы Қазақстанның туын әлемге көтеріп жәйде арасында мені бауырсақ дейді. Жәйде кезескен кезде қысады ғой мені қатты. Панда сияқты дейді. Сосын ішім ауыратын. Қатты қысатын беді Димаш ағаң? Иә. Әлде қыса ма? Шым-шым-шым. Әлде қысады. Шым-шым-шым. Сені еркелетеді ғой Димаш ағаң? Иә, еркелетеді. Иә, қазір Димаш ағаң неде бізді осы интернетте бізді көріп отырса, Димаш ағаңа да қол бұлғап қой енді. Сәлеметсіз бе Димаш аға, қалыңыз қалай? Жақсы. Енді сонымен қатар мынау Ресей эстрадасының примадоннасы Алла Борисовна Пугачевамен де кездесуге мүмкіндік болды, да? Ол қалай болды? Енді бүкіл Ресейдің әншілерінің өздерінің қол жете алмай жүрген сондай бір жұлдызбен кездесудің біз бағы сәті бұйырды саған. Иә, біз бірінші мені осы келесі күні осы финалдан кейін бізді шақырды. Енді Алла апайың саған қандай сыйлық берді? Алла маған не қылды? Мындай сыйлық берді ғой. Мынандай жұлдыз. Бұл алтын ба? Алтын. Қандай керемет. Сосын мына іште А деген күміспен жасалған. А деген күміспен жасалған. Мойныңа тағып жүр екенсің ғой бойтұмар ретінде. Иә. Бәрекелді. Сосын менің мамам айтады. Ей, ондайды неге тағасың деп. Ей, енді сосын. Жүр екен талапан берген. Енді айтады, сосын кісілер айтады да, алтын ғой ана Ержан тақпа дейді. Сосын жоғалтып аларсың деп.
Үйге қойып қойшыш деді мама маған. Сосын кейбір адамдар айтатын, көп кісі мамаға, жоқ тұра берсін, көстемек дейді. Енді Аллапан, енді ол кісінің жеткен жетістігі көп қой. Иә, өте көп. Ержан, өте көп. Сондықтан да мен ойымша артық болмайды деп ойлаймын. Иә. Бір қыз бар маралдыта қорлығай. Табиғат берген екен. Күн мен айым мұратқа іздеген жан бәрі жетпес. Дариғай арманым көп, не қылайын қос не қорлан екеуі туған екен бір анада екеуі туған екен бір анада. Браво! Браво, браво! Бәрекелді! Ал енді, Ержан, сен осы голос байқауына қатысып келгеннен кейін, нау қазіргі Нұрсұлтан қаласының әкімі, бұрын нау Батыс Қазақстан облысының әкімі болған Күлгінов мырза өзімді жеке қабылдап сый сияпат жасады. Солай ғой, иә? Иә. Қандай сыйлық берді? Айтшы. Жалпы кездесу қалай болды, сол туралы айтып берсең. Кездесу өте керемет болды. Біздің Орал қаласының әкімі Алтай Көлегінов ағам өте сондай қарапайым. Сонда бір керемет азамат. Иә, бір керемет азамат. Сосын маған сол кезде маған анама гүлін сыйлап, маған домбырасын сыйлап, және де маған телефон сыйлады. iPhone X сыйлады. Жақсы. Қазір соны ұстап жүрсің ғой, иә? Иә. Әлде басқа телефон ұстап жүрсің? Қазір басқа телефон ұстап жүрмін. Бірақ енді бергенін ұмытпаймын ғой ешқашан да. Әрине, ол телефон сенің үйіңде үлкен сыйлықтардың бірі болып тұрған сөзсіз. Тұр, иә. Сосын сол ағам осы бір-екі күнде ол кезде мен Ұлықпан ағаммен дайындалып жатқанда Алтай ағам Астана қаласының әкімі болды деп жатыр. Сосын мен таң қалып, сол кезде қуанып, мама папаға звондап. Сосын бір ресторанға барып, сол ағам үшін жудық. Қуандық. Сосын енді бір-екі күнде кіріп қалатын шығармыз деп ойлаймын. Барып, кіріп, амандасып, рахметімізді айтып. Енді шын жүректен Алтай аға сізді құттықтаймын. Нұрсұлтан қаласының әкімі болыңызбен шын жүректен сізге көп-көп рахмет. Осындай сыйлығыңызға және Орал қаласыңызға осындай ұмытпас көптеген нәрселеріңізді істеп жатқаныңызға көп-көп рахмет. Ал енді негізгі оқиғаға көшейік. Ол бұйыртса 28-ші маусым күні өзіңнің жеке шығармашылық концертің өтеді. Мынау Қазақстан орталық концерт залында ғой, иә? Иә, ЦКЗ Қазақстанда. Ал енді осы концертке өтуіне мұрындық болған, түрткі болған Арыстанбек Мұхамедиұлы ағамыз. Иә. Жалпы концертке дайындық қалай болып жатыр еді? Енді осы қазіргі концертке дайындық жақсы, әзірше. Көптеген әндер, көптеген әншілер және оркестрлер бірге дайындалудамыз. Және осы тағы да кеше ғана сол Ақтоты апамыз спорт және де мәдениет және спорт министрі болып жатыр. Шын жүректен сізді құттықтаймын. Ол апамыз да өте керемет апай.
жанагдай айта кеткендей өте маған қатты ұнады, бірақ өте күшті апай. Жақсы. Ал енді осы сенің концертіңе өзінің Instagram парақшасында Максим Галкин міндетті түрде келемін. Ержан, мен сені қолдаймын деген өзінің бір жазбасын қалдырып еді. Енді Максим Галкин. Я Максим ағаң мен хабарласып тұратын шығарсын. Максим ағаның номерін білмеймін. Енді алу керек. Арасында звондап тұру керек деп ойлаймын. Ол кісі де саған көп өзінің қолдауын көрсетті. Көмегін көрсетті, иә. Және де сол отбасы мен маған балет етті деп ойлаймын. Өте керемет ағай тоже. Өткенде Мостовада кездесіп қалып, өзімнің сол шақырту билетімді концертке ағама бердім. Мостовадан да өзімді көрдік. Сол Мостованың сыйлық беру рәсімінде өзімді көріп, көп төбеміз көпке екелі жетпей қалғаны рас. Ал Ержан Батыр, концертің жақсы өтсін. Рахмет. Осы қазақ елінің мақтанышы болып жүре бер, қазақ елін бүкіл әлемге танытып жүре бер. Аумин. Димаш ағаның жолын берсін деп тілегіміз келеді. Енді уақытың концерттің алдында алтын уақытыңды бөлгеніңе рахмет енді. Енді қазір дайындық жұмыстары қызу жүріп жатыр, бірақ соған қарамастан біздің бағдарламамызға, жобамызға уақыт бөліп, сұхбатқа келіскеніңе алғысымызды білдіреміз. Рахмет. Ержан Максим, жас әнші, талантты әнші бүгін бізде қонақта болды. Бұл Желмая интернет жобасы. Бізге тіркелуді ұмытпаңыздар және лайк басуды ұмытпаңыздар. Астына комментарий қалдырыңыздар. Және подписывайтесь етіңіздер. Міндетті түрде. Ал енді біз сіздермен келесі бағдарламаға дейін қоштасамыз. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.